Ассалаумағалейкум достар. Chegou a hora. Solta o som. Короче, тайный магазин, твой личный магазин туралы боламын. Короче, біз мына Chegou a hora. Solta o som. Кіріп, достар, біз деген 3 алмаз жасап жатқанда ол алмаз басқа біреуге кетіп қалды. Сосын артынан тиын шығардым да, сосын 3 алмаз жасай салдым. Сосын айып өтпеңіздер оған бала. Сосын келесі видеода тағы бір өлеңді салып беремін. Осыған комментарийна идеялар жазып кетіңіздер. Идея жазып кетіңіздер. Короче, ең бірінші мен нені аламын? Енді қара жіберейінші қазір. Механический 40 бар. Алып 265. Сын. Неше блюматик. Ең бірінші маған 98 алмаз екен, осыны аламын. Сосын жазып аламын. Сосын қалғандар достар маған дым ұнаған жоқ. Мен андай не істейтін шығармын, қазір күтіңіздер. Қарап жіберейін, соны 4 алмаз не істесем болады. О, міне. Жазбай. О. Chegou a hora. Solta o som. Енді мен не істеймін? Келесі видеода тағы сіздерге тағы бір видео түсіремін. Қандай не екенін. Достар, енді біз тағы да не аламыз? Достар, мен де, короче, гильдия ашып едім ғой мынандай. К мастер деп. Сол, короче, қазір атын өзгертсем мен. Қайда? Мынада бір нәрсе беріп жатқан жоқ па? Түсінбей шықшы. Гильдия кіреміз. Гильдия магазин. Сосын сонда не өзгертетін мынау балам? Хан күте тұр. Күте достар. Бізде 35 алмаз қалды. 35 алмазға не істейміз? Өте бір нәрсе бар ма екен? Дым жоқ шығар да бірақ. Сосын не бар, не бар? Қарайын достар, не бар екен? Не бар екен? 35 алмазға дым жоқ та. Дым жоқ, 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 жоқ. Дым жоқ, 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 жоқ. Жақсы, 35 алмазға не алайын? Тахан күтетші. Магазинде бір нәрсе бар ма екен? 35 алмазға. Алайын, алайын. Тоғыз алмаз. Тахан күтші. Не алайын? Хейтім жоқ қой бірақ. Хакерский магазин алайын. Хан ебать күтші. Хакерский магазин. Почему осы? 19 алмаз білет айналдырсайын. Не түседі, не түседі бәлки. Алмазы купон. 49 алмаз. Ханға не жазып жіберген? Қабылдады. 16 алмазға дым келмейді достар, енді қазір не өзгертеміз? Күтіңіздер. Достар, міне біздің өзіміздің неміз келді, короче. Атымнан алды өзгертсем болады. Күтіңіздер. Алды былай, короче, осылай. Ой, ебать. Осы да, сосын К, сосын мына жаққа ағылшынша жазамын. Сосын мына жерге қалай жазсам болады? Б, Е, К, О. Осылай қазір. Сосын Мына жерге сосын В қайда? Осылай жазсам екен. Бикош. Немесе былай жазсам екен. Достар, қараңыздаршы. Осы жақсы ма? Б, Б бар Бикош. Немесе осы үлкен бір осы жазсам. Бикош. Екінші жақсы, но, но жақсы сияқты. Осы жақсы сияқты Бикош. Бүйтсем. Бикош, жоқ. Мына жерге бүйтіп бүйтем де бүйтсем. Бикош. Жоқ, достар, қалай жазсам болады? Короче, осы жаза беремін. О, С, Бикош. Бикош. Болды ма? 1, 2, жоқ. 1, 2, 3, баста. Айт. Ебай, болды, достар. Chegou a Ей, hora. болды. Solta o som. Сіздер лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Келесі видеоға бір балаға 500 алмас алып беремін. 1000 алмас, Chegou a немесе 500 hora. алмас алып беремін. Solta Достар, o som. неше арнаға тіркел, лайк басып, тіркеліп кетейік. Осы видеоға айдиларын жазып кетіңдер. Ендеше біз кеттік, бастай бітті видео.